Таңғы студияны ары қарай жалғастырамыз. Достар, студиямыздың төрінде Алматыдағы ақш елшілігінің бас консулы Кэролайн Севидж. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Және қалай? Рахмет. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Сіз білесіз, таңда қалай бастасан, күнін солай өтеді дейді. Мен осы бүгін осы ниетпен студияға келіп жүрмін. Қандай керемет, тамаша. Қазақшаңыз қандай әдемі. Негізі, мен сіздің Инстаграм парақшаңызға жазылғанмын. Сіздің қазақша сөйлейтініңізді естейтінмін, бірақ жаңа өмірде естіп отырмын. Сондай керемет, сондай тамаша. Сөйлегім келмей қалды десем. Шақыру үшін көп рахмет. Ой, сіздің келгеніңізге біз өте қуаныштымыз. Кэролайн ханым, айтыңызшы, жалпы Алматыға қанша жыл болып келгеніңізге, қанша жыл тұрып жатырсыз? Yes, if you don't mind, I'll speak a little English and ask for help because I'm still studying. Қасында отыр, кейбір білмейтін сөздерін аударып беріп отырады, Меруерт. Меруерт ханым. All right, so I've been here just 1 year in Almaty. I arrived a year ago. Fortunately, I had the chance to study Kazakh for a full year before I arrived. So I've been studying Kazakh language and culture for 2 years. And I must say, it's been an incredibly enriching and wonderful, very full first year here in Almaty. I've been so grateful for the warm welcome by the Kazakhstani people who have been so patient with my Kazakh that I'm still studying and really helped me and welcomed me and my family along the way. But I wanted to, go ahead. Мен Алматыға келгеніме 1 жыл болды, бірақ келгеннің алдында 1 жыл бойы мен Вашингтонда қазақ тілін оқыдым. Сөйтіп қазақ тілі мен мәдениетімен таныстым. Осы өткен жылы мен үшін өте керемет әсерлерге толы жыл болды. Бүкіл қазақстандықтар, алматылықтар өзімді және отбасымды өте жылы қарсы алды. Мен үшін тамаша жыл болды. Ой, рахмет, өте керемет. Одан кейін сіз бір сөзді ұмытып кеттіңіз, мен түсініп қойдым ағылшынша десем, алматылықтар маған ұнады деді, иә? Алматылық адамдар маған ұнады деп айтты, иә? Yes, сөйтіп айтты. You said that you liked Almaty people a lot. Oh, very much. Very much. They've been so kind to me and my family and so very welcoming. Алматылықтар мен өзіме және отбасыма сондай жылы көзқараспен қарады. Менің қазақша сөйлегенді сондай жылы қарсы алғаныма мен өте көп алғысымды айтамын. Біз негізі осындаймыз, иә. Ал енді қазақ тілін 2 жыл оқыдыңыз, үйрендіңіз. Қандай қиындықтар болды? Өйткені қазақ тілі оңай тіл емес. Оны барлығымыз білеміз. Were there any challenges while studying Kazakh? We know that it's not an easy language to learn. Yeah, сұрағыңызға рахмет. Менің ойымша қазақ тілі тілдерін ең әдемі тілдерін бірі. Менің ойымша, I have loved learning about the Kazakh language. I'm impressed by the beauty of the language, the expressiveness of the language, and really learning about its link to Kazakhstani history and culture has just been fantastic. Иә, мен қазақ тілін үйренген кезде қазақ мәдениетінде біле бастадым. Қазақ тіл мен үшін ең әдемі тілдердің бірі. Ол оқыған кезде тіл байлығын, сұлулығын сондай ұнаттым. Сондықтан тіл деген өзі халықпен байланыстыратын өте бір маңызды жол. Сол үшін мен үшін тіл үйрену өте маңызды. Ал негізі қанша тілді білесіз? How many languages Oh dear. How many do I know now? Or how many have I studied? Perhaps I should ask. I've studied 6 languages so far. This is the 6th language I've studied, so I'm especially grateful for the patience. Yeah, ағылшын, Let's see. So I started with, yes, English as a basis, then French I started studying as a kindergartner, французский, русский. I studied a bit of Mandarin Chinese in graduate school for 2 years, and then Portuguese and Azerbaijani. Азербайжан тілі, Португал тілі. Оның бәрін қашан жаттап үлгеріп жүрсіз? Қалай миыңызға сыйып жүр соншама тіл? Did you manage to learn all these languages? How did you find time for that? To be clear, they're all at different levels, right? And I feel like the Chinese especially is buried very deep. I haven't used it since before I joined the diplomatic service, but every time I go into the atmosphere and I use the language every day and interact with people,
I find that the languages come back. So Керемет. Алматыда шын айтса, енді сол тілдердің бәрін үйренгендіктен, бірақ дегенмен ол тіл мен білетінім әртүрлі деңгейде. Мысалы, енді өте төмен деңгейде деп айта алатын бұл Қытайдың мандарин тілі. Бірақ та мен адамдармен сол мемлекетке барып, сол елге барып сөйлесе бастаған кезде тіл қайтып келеді екен. негізі біздер де басқа елге барған кезде ағылшын тіліміз қайтадан есімізге түседі. Бұл жерде жүрген кезде ұмытып қаламыз. Түркияға барғанда түркше сөйлеп кетеміз ғой әлгі жерде. Country or Turkey, we start like remembering things. step by step, ақырында. Ақырындап. Сіз енді бір жыл осындасыз, дұрыс қой, иә? Дұрыс. Ал Алматыны көрдіңіз, қаланың ішін білдіңіз. Ал қай жерге барып саяхаттадыңыз? Жалпы Қазақстан мемлекеті бойынша, мүмкін Алматы облысы бойынша? Yes, I have traveled a bit around Almaty and around Kazakhstan, and I have been not been able to travel as much as I would like. So I'm looking forward to the next years, but some of the highlights of this year were, well, recently I was in Yasik at Yasik Lake, an incredibly beautiful place. I loved my trip to the lake and such an interesting history as well in Yasik, which of course was the home of the Golden Warrior from the Sakha period. So it was fascinating to hear about that history. Шынында да мен Алматының төңірегінде де Қазақстанның кейбір жерлерінде біраз саяхаттадым. Бірақ мен енді қалауым болғанда емес, тағы да келесі жылы саяхаттаймын деп үміттенемін. Жақында мен Есік көліне бардым, өте керемет жер екен. Табиғаты керемет және де оның тарихы да бай екен. Мен білгенім сол жерде сақ дәуіріндегі алтын адам сол жерден табылған. Дәл солай. I also just loved visiting the Tanbali petroglyphs and learning about the incredible ancient history of the Kazakh people and the steppes. And I also really enjoyed my trip to Turkestan, to the... Turkestanda болдыңыз ба? Yeah, болдым. At the Mausoleum Yasawi, which of course has so much long history, including from the founding of the Kazakh Khanate with Kere and Janibek there. I really enjoyed that experience. So I look forward to the next adventures in the years to come. Бәрін түсініп отырмыз ғой, екеуміз. Ал енді Қазақстанда... Көрермендерге аударып берейік. Біз түсініп отырғаннан кейін ханымның айтқаны таңбалы деген жерге барып петроглифтерді көрдім дейді. Содан кейін бұл көне қазақ тарихын үйренудің тағы бір жолы екен. Сол жерлерге барып саяхаттап. Содан кейін Түркістанға барып Ходжа Ахмет Ясауи кесенесіне бардым дейді. Сол жерден қалай қазақ халқы өзінің хандығын басталған туралы білдім. Керей, Жәнібек хандардан сол көне тарихты сол жерден естідім. Ал енді осы Алматының ішіндегі ең сүйікті жеріңіз қай жер? Oh, it's a difficult question. Who at the cave? But probably the Terran Cour. I love going to the Terran Cour. I go almost every day because my house is fortunately near there. My office is very near there. So if I can, I'll take a walking meeting or I'll have a walking phone call or just go to clear my head and get some exercise. 10,000 шақырым жүресіз күнделікті, иә? Yeah. Ең сүйікті жерін айтты ма? Иә, Алматыда сүйікті жерлерім көп дейді. Бұл оңай сұрақ емес, бірақ ең сүйікті жерлердің бірі бұл Теренкур. Теренкур өйткені менің үйім орналасқан жеріне жақын, содан кейін офисыма да жақын, содан кейін мен көбінесе даже жұмыс барысында телефонмен сөйлесіп, сол жерде немесе кездесулерді сол жерде өткізе аламын. И сол жерде жүріп тамашалаймын деп айтады. Бәрекелі, биыл жақында қала күні болады, биыл деппін, жақында қала күні болады. Соған орай түрлі шаралар ұйымдастырылып жатыр. Алматы Дэй фестиваліне қатысасыз ба?
Yes, I'm very excited. What a great and exciting moment this is. By the way, I wanted to congratulate your television station on its new status as a national broadcasting channel across the whole country. It feels like just in time for Almaty Day and very fitting for that. I'll be at Alma Fest on Sunday, so I hope to see you there. Бәрекелді. Біз де барамыз. Бұйыртса. Иә, Алматы күніне орай Алматы фестивалі өткізетінін білем. Мен де қатысам жексенбі күні, сіздерді сол жерде көрем деп үміттенемін. Содан кейін сіздер осы Алматы ТВ телеарнасын құттықтағым келеді. Сіздер халық осы ел бойынша енді көрсетілімдер жүргізіп жатсыз, сондай жаңа мәртебеге ие болып жатсыздар, сонымен құттықтаймын. Және осы Алматы күніне орайластырылғандарыңызға қандай жақсы болған деп ойлаймын. Керемет. Жаңа маусым құтты болсын. Ал енді тағы бір сұрағым бар еді. Негізі осы қазақ тағамдарынан ішінен ең жақсы көретін тағам қандай? Ұлттық тағамдардың дәмін татып көрген шығарсыз, Oh my goodness. Probably, yeah, lakman, probably. Yes, I love lakman. I eat it whenever I have the chance. It's really just delicious food, and my children love it as well. So we've gotten into making it at home and then finding it in many different restaurants to try different varieties. But I love all the Kazakh cuisine that I've tried so far. Бүкіл қазақтың дәстүрлі тағамдарын жақсы көремін. Шын айтсам, өзім де балаларым да лағманды қатты ұнатады. Үйде де оны даярлаймыз, және бір жаққа шыққан кезде лағман іздеп отырамыз. Лағман енді ол ұйғыр халқының асы. Біздікі бешбармақ. Қазақша ет. I love beshbarmak. Beshbarmak is so good. I love this. Бауырсағымыз бар, қымызымыз бар. Oh, I love your hummus too. I've had this out in the mountains as well. It's really nice for a hike. Қымызды да мен бір рет тауға барғанда ішіп көргем, қатты ұнады. Басым айналып, сол кезден бастап қазақша сөйлеймін. Ал енді Кэролайн ханым, Алматының туған күні деп жатырмыз. Алматы қаласының туған күні. Соған орай алматылықтарды туған күнімен құттықтап жерсеңіз. Would you congratulate? Экранға қарап, Very good. Достар, сіздерде Алматы күнімен құттықтаймын. Бас аман болсын. Қымбатты қаламыз қуанышты сәттерге толы болсын. Амандықта жүздескенше. Рахмет. Айтпақшы, біз сұрағымыз бар екен ұмытпайық. Мінекей Кэролайн ханымның алдында 2 кітап тұр, иә? Осы 2 кітапты біз ойнатамыз демек, иә? Ал енді сұрақтың жауабын тапқан адам сол кітапты ұтып алады. Сұрақты тағы да айтып өтейік. Ағылшын тіліне аударылған алғашқы қазақ жазушысы Мұхтар Әуезовті Америкамен не байланыстырады? Және де жазушы Америкаға қай жылы қандай мақсатта барды? ал енді кітап Кэролайн ханымның қолында. Осы жайлы айтып кетсеңіз, иә? Yes, so I had heard that you have a quiz show that you do on your show, and I thought maybe we'd bring these as prizes for some of your viewers. I think this is a really special book because it's the first time ever that Mukhtar Awezov, the great Kazakh writer, his essays and his notes from his travel to America in 1960 on one of the first ever exchange programs between the Soviet Union and the United States took place. He wrote down all of his thoughts, his reflections, and his perspectives in real time. And we have worked with a couple of fantastic partners to translate the Kazakh into English and publish them together. So I hope you'll enjoy hearing about his impressions of America. Тамаша. Түсініңіздер ма десең? Мен естігенім осы бағдарлама аясында викторина ойнатылады деген сол, мен өзімен бірге 2 кітапты сыйға әкелдім. Бұл Мұхтар Әуезовтың 1960 жылы Америкаға саяхаттап барған. Бұл саяхат Американың мемлекеттік департаментінің демеушілігімен жасалған. Сол кезде Мұхтар Әуезов Америкадан алған әсерлері туралы саяхат жазбаларында жазып кеткен. Соны бірінші рет ағылшын тіліне аударып, сол ең бірінші ағылшыншада, қазақшада да бір кітапта осыны жариялап отырмыз.
біздің серіктерімізге рахмет айтамыз. Тамаша. Рахмет. Сіздерге де көптен көп рахмет. Таңертең уақыттарыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп, өте бір жақсы әсерлі әңгіме айтқандарыңыз үшін көптен көп рахмет. Сізбен танысқанымызға қуаныштымын. Мен де Көркейе беріңіз, жайнай беріңіз, барлығы тек қана жақсы болсын. Таңғы студия бағдарламасының барлық шығарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басыңыздар.